Жетісу өңірінде болашақ олимпиада чемпиондарын дайындайтын орталық жұмыс істеп тұр дегенге сенесіз бе? Болмаса, бір кісінің бір ауданға озық үлгідегі мектеп, спорт кешендері мен қажетті әлеуметтік нысандарды салып беруі ақылға қонымсыз дүниеде көрінетіні рас. Я алғаш естіген адамға ертегідей тіпті ерсі естілеу де мүмкін. Бірақ расында да Алакөл ауданына қарасты Лепсі өлкесінде Қазақстанның түкпір-түкпірінен жиналған түрлі сынақ іріктеуден өткізілген 170 бала білімін жетілдіріп жатыр. Тіпті кіп-кішкентай ауылда орналасқан интернат жыл соңына дейін алып спорт кешеніне айналмақ. Ал спорт пен оқуды үйлестіре алған үздік мектеп түлектеріне шетелдерде тегін білім алуға жағдай жасалған. Бір қызығы осының бәрін бір ғана азамат істеп отыр. Алакөлдегі ағайын аттай қалап шақырып көптің көңілін күптеткен көп мәселені жіпке тіземіз деген соң біз де атқа қондық, келдік, көріп білмекке ниет қылдық. Сонымен мұндағы екі күндік іссапар Лепсі ауылындағы дәл осы шағын ғана спорт мектебінен басталды. Мұнда елдің барлық өңірлерінен іріктелген спортқа бейімі бар 170 бала оқиды екен. Мақсат кемі ішкі мүмкіндігінше әлем біріншіліктерінде топ жаратын талапты тарландарды тәрбиелеу, кіл жеңімпаздарды даярлау дейді мектеп директоры. Ол үшін Азияны әлемді жеңген спортшыларға арнайы үй салып, жақсы жалақы ұсынып шақыртып алған. Яғни келешекте еркін күрес, дзюдо, грек-рим және бокстан әлем чемпиондарының қатары артуы ықтимал. Айтуынша, жыл соңына дейін тағы 200 балаға арналған дене шынықтыру сауықтыру кешені бой көтермек. Демек, әлеуетті бірақ аз қамтылған отбасыдан шыққан тағы жүздеген бала тек білім алып қана қоймай, үздік жаттықтырушылардан үйреніп, тіпті шетелдерде тегін оқуын жалғастыруға мүмкіндік алғалы отыр. 5 этажды жатақхана салып отыр. Ол жаңағы қонақ үй типтес болады. 2-ден 3-тен балалар жатады. Сан үзілдер бәрі соның ішінде, столовой ішінде, кітапханасы ішінде, демалатын жерлерде, демалыс бөлмелер бәрі ішінде. Нүсіпов Мырзаның айтуынша, ауыл халқы үдере көшіп, ғимараттар қиратылып, тіпті мектепте қаңырап бос қалуға шақ қалған сол сәтте ағайын боп ел ағаларына өтініш айтуды ұйғарыпты. Сөйтіп тұрғындар Атымтай Жомарт Бауыржан Оспановқа жолығып отыр. Кәсіпкер сөзге келмей, аз күнде ауылдағы мешіт, кітапхана, мұражайды жаңалап, мектепті күрделі жөндеуден өткізіп, қасына жапсарлас әлгі спорт интернатын да қосас. Ал бұл игі істерінің бәрін өз кәсібінің арқасында қаржыландырып отырған. Мәселен, бір кездері болашағы жоқтай көрінген Бұдыр ауылы маңынан мал бордақылау алаңын ашқан. Мал дүниемі тексертіп тұрамыз. Қазірге дейін бірде бір ауру тіркелмепті. Әрине, 5000 малдың ішін өлетіндер де болады. Ол кезде бірден дәрігер өлекшені тексеріп, неден құлағанын анықтайды. Бірақ бізде ондай жағдай сирек кездеседі. Ал бұл Бұдырдан бірнеше шақырым жердегі Көлбай деген ауыл елді мекен тура мағынасында қоқыс қоршауында қалған секілді. Өткен ауылдың кіре берісі де шыға берісі де қоқыс алаңына айналған. Тіпті мұнда жергілікті халық тұрмыстық қалдықтарынан бөлек өлген малдың өліксесін де тастайтын сияқты. Әрі жол бойы жарым жартылай қираған ғимараттар да самсап тұр. Ал оларға қарсы бетте тағы 5000 қойға арналған мал бордақылау алаңы салынып жатыр. Кәсіпкер Оспанов кілең асыл тұқымды түліктер бабында әрі етті болу үшін жүздеген гектар алқапқа шөбін жүгерісін себет жетпегенін жергілікті халықтан сатып алады екен. Оспан Бауыржан, мен жерлеріңді берші, мен өшірге сендерге мынаны жасайын, анау деген әңгіме айтқан жоқ. Біз оны алып барып айттық, міне алыш, мынаны жасап берші. Ол жасап берді, ол қайсысы біреу айта алмайды. Біздің пайымызды алып алды, жерімізді тартып алды деген сөзді айтатын адам болса келсін. Әрі тоз-тозы шыға бастаған ауыл халқы да екі қолға бір күрек тәуіп мәз болысқан екен. Күлбай ауылынан ап дегенде 17 адамдай істедік. Одан кейінде қазірдің көп халық ауылдан. Біз ел жиналып тұр деген соң Көкбайдан асып қойшылар қалашығына тоқтадық. Жиылған 200-ге жуық жұрт соңғы жылдары хәл ахуалдарының айтарлықтай жақсарып қалғанымен бөлісіп отыр. Айтуларынша кәсіпкер қазір 200-ден астам ауыл халқына жұмыс беріп отыр. Ал орташа айлық жалақылары 250 мыңнан бастап 650 мыңға дейін жетіпті. Халық деген жұмыс жасап жатыр, еңбек етіп жатыр. Жаңағы мен өшірге кеп өзің де қарап отырған шығарсың, мына толып отырған мына халықтар отыр, соның любойынан сұрай, қанша зарплата алып отыр. Қазір қойлар қоздап қойшы қорасында шу болып жатыр. Сақман маусымы әлі бір айдай жалғасуы мүмкін дейді малшылар. Сол үшін бар күш жігерін төрт түлікті төлдетуге жұмсап жатыр екен. Әрі біздің де екі күндік сапар осымен тәмам болды. Әрине, аз уақытта бәрін бірдей біліп болмайсыз ғой десе де, біз таныған Лепсі, Бұдыр, көрген Көлбай осы еді. Нұрболат Жаңабекұлы, Ринат Әбілқайыров, Информбюро, Алматы.